Өткен қыста қаланың кейбір көпқабатты үйлеріне жылу уақытылы берілмеді. Басқарушысы жоқ баспаналардың тұрғындары салғырттық танытқан. Осы себепті тұрғын үйлерге жауаптылар инженерлік жылыту жүйелерін тамыз, қыркүйек айларына дейін жөндеп болуы тиіс. Бүгінгі таңда 47 үй бойынша күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Манағы пәтер тарапынан, пәтер иелері кооператив тарапынан. Бұның бәрі біздің тұрғын үй қатынастар бөлімінің қадағалауында және біз өзіміз де шығып осы жақында ғана тексеріп қайтып, сол пәтер иелері кооперативтерінен алған жоспар бойынша тексердік үйлерді. Сол тексергенімізде үйлердің көпшілігі дайын екенін өзіміз көзіміз жетіп анықтадық. Жиында талқыланған өзекті мәселенің бірі ауыз судың берілуі. Ақбұлақ акционерлік қоғамы қазір қалашылық жөндеу жұмыстарына байланысты тұрғындар түсіністік танытса екен дейді. Қазір аталған мекеме қысқа байланысты кейбір аудандарда жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Сонымен қатар осы бас тұрғындар бар, 91-94 үшін қысымын көтеру бекеттері бар. Қазір таңда енді табиғи біздердің бәрімізді жоспарланған өзіміздің қаламыз бойынша жүргізуге жүргізіліп жатыр. Қазір қалада жұмыстарда кестесі бойынша жүріп жатыр. Қазір оның проблемалары жоқ. Бүгінде қалалық әкімдік жанынан жұмыстарды бақылайтын жедел штаб құрылған. Апта сайын кондоминиум жеке пәтер иелері кооперативі төрағаларының қатысуымен осындай жиындар өтіп тұрады. Отырыс соңында қала басшысы жылыту қазандықтарын жіті қадағалап, жылу беру маусымын уақытында бастауды тапсырды. Азамат Әбілқайыр, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.